Ассалаумалейкум. Бүгін бізде Toyota Prado. Бізге Toyota Prado енді мотор ыстық болып келген. Соның моторын ремонтқа шешіп алдық. Қазір моторын шешіп алып, астыңғы поддонын шешіп, бірінші цилиндрдің шатын ойын шештік. Осы жағынан болған екен ұстық. Бірінші цилиндрдан болған. Бұл ұстық масло насос істемей қалған жағдайда, май жетпей қалған жағдайда болады. Содан шешіп алып, вкладыштерін қарасақ, вкладыштеріміз міне уже қағаз болып қалған. Осындай жағдай. Енді қалған көреміз. Коленвал келет жондырғанға или келмейтін апарамыз токарларға, сол кезде айтадылар. Енді қалған шаша көреміз енді. Тағы несі кеткен, пока бірінші цилиндрді кеткенін білдік сразу. Қалған жақтарын көреміз. Бізде 4 литр Toyota Prado 120 күзіп.